алаңызда да тыңдаман қауым, көрермен қауым, біз енді кешеден осы мына жындармен перілер тақырыптан қозғадық. Бұдан енді кейде көп сауалдар да түсіп жатыр, және түсініксіз жағдай да болды. Себебі бұл енді біздің қазір қазақтың ауылында мүлде терістелген мына мешіт мазһабшылар арқылы жалпы жын деген ол қуат тек қана мынау адамнан бөлек өмір сүреді, бізге тек олар тек зиян тигізеді. Ал енді пир туралы ешқандай қазір мағлұмат жоқ. Айналып келгенде бұның бәрі адамның өнімдері. Пирлік дегеннің өзі мына жанмен ақпен байланысты, жындар қарамен байланысты. Яғни адамның заттың өмірінде ақ пен қараның арпалысы, үнемі оның өсіп өнуі, көбеюі болып жатады. Сондықтан біздер қазіргі заманда бүкіл әлемде бұның бәрі өзара сол қара қуатпен, мына қара қуатпенен сол мынау төменгі дәреже мынау шайтандық қуаттар мына жындардың қосылып, иә оның енді хайуандық түрда қуаттарын өндіруге біз енді қанша жылдан бері өзі үлес қосып келеміз. Бұның бәрі енді неліктен деген осындай мен сауалдар туады. Неге алла тағала әділ болса, біздің құдайымыз мейірімді болатын болса, біздің алламыз неге бұл қазақ халқын осындай сынақ салады деген сұрақтар болады. Әрине бұның бәрі біз ана бүгін дүние тұрғынан қараған кезде осылай болып көрінеді. Неге біз аштыққа ұшырадық, неге біз зұлымдыққа ұшырадық деген, бұның бәрі біздің адамзат өз еркімен ешқашан да өзінің құдайын тауып өзін өзін дамытып иммунитетті қалыптастырып отыра алмайды. Сондықтан нәсілдік тұрғыда біздің замандарға қарай біздің ұрпақтарымыз төмендей береді, мүлде жер бетінен жойып кетуге дейін апарады. Себебі перілікті меңгермей жан ешқашан дамымайды. Ал перілік меңгеру үшін оған міндетті түрде білім керек. Мінекей білімменен білімді, ілімді осы жазуғасына жүктелу арқылы біздің мына жанымыз осындай дәрежеге жетеді. Мына әсіресе әйелдер қарқы пиерге айналып кетеді. Сол пиерлер енді кеп мына бүкіл мына жындарды басқарып отырады. Яғни іштен міне бір қазақта мақал бар, менің атам елді басқарады, атам да жемейден басқарады деген. Осындай бір өзі өте нәзік төменгі жиіліктегі осында қуатына сезімдік ақыл пиерлікпен байланысты, яғни жан қуатымен байланысты. Енді біз жан қуатымызды жетілдіру үшін, тіл қуатымызды жетілдіру үшін бізге міндетті түрде осындай өзіміз өзін осы сынақты меңгеру керек. Яғни орыс халқыменен біз міндетті түрде осындай бірге осындай бір мемлекет болып бір дінің астына бірігу керек болды. Себебі біздің әйелдеріміз кезінде оқымаған, бұндай жаппай қыздарымызды оқы деген қазақ халқында мүлде болмаған. Бұл уақытқа дейін біз оқытпайтын едік, кәдімгі араб сияқты осындай ұлтқа айналар едік. Екіншіден бұндай жағдайда біз енді бәріміз бізде қазақ халқы керемет болды деген осының бәрі жалғандығын қазақ халқында кезінде әуелер шығып отырды. Сол әуелердің арқасында біздер белгілі бір жанды мына рухтық тұрып деңгейге көтеріліп отырдық. Енді рухтық деңгейде біз көтерілу үшін жандық тұрғыда әрине мына осындай біз білім арқылы, ілім арқылы, әйелдеріміз қасиетін меңгеру арқылы көтеріліміз. Бұған біздің енді көптеген әулие алып өткен аналарымыз бар. Олардың ішінде оқымыстылар көп болған, осындай қасиетін меңгерген қазақ халқында осы ерекше халқын. Сондықтан қазақ халқының дінінің саны 147. Сондай дәнеже жеткен, бірақ енді сол 147-нің ішін толтырып қуаттандыратын осы заман келді. Біз ұзақ уақыт осындай бір сынақтардан өттік. Біз әйелдеріміз қазір азғындаған сол тіптен мүлде төменгі дәрежеге, шайтандық дәрежеге түсіп алдық. Ол перілік дегеннің өзі шайтандықтың әлдеқайда жоғары тұр. Егерде әйелдеріміздің бәрі шынымен былай перілікпенен, перілік арқылы соны шариғатқа келтірсе, біздің елден артық әлемде болмас еді. Бірақ ол қазақ ұлтының деңгейі емес. Қазақ ұлтының деңгейі ол қазір біздің ел билігіміз, осы білімді қауымның айтып отырған дәреже емес. Қазақ ұлтының деңгейі әлдеқайда биікке көтерілу керек. Біз әлемге үлгі болуымыз керек. Біздің сол сондықтан бұған осындай қиямет сынағының келгенінің өзінде де сондай біздің мына жамандықтан алла тағала жақсылықты өсіреді. Мінекей әр уақытта қандай да бір жақсылық ол қайтадан жоғалып кетесін, жамандықтың ішінен пайда болады. Бұл да бір мінекей болған болса қияметтің сынағы.
Сондықтан қазіргі кешеден бері мен айтып жатқандарым көбісі мына айтқан жұртқа түсініксіз болатын шығар, бірақ айналып келгенде қазіргі менің маған Алла тағаланың берген аманаты жобасының өзі мына жыландармен соғысып асу, ол жыландарды кәдімгі құрғызу емес, яғни осындай перілікке жетіп жәндікті отыруға дейін төмен түсіп кеткен біздің әйел заттарымызды қалай да соны ашып тазартып алып қасиеттің жоғары дәрежесіне жеткізу. Мінекей алланың сондай болып болған жобасын соған мен енді сол берген деректерді осы елде тарату, бір жағынан сондықтан тәжірибе жинап сол тәжірибемізді бөлісіп, біз ата жолының мақсатының өзі бір мақсаты осы. Екінші мақсат мінекей мынау қазір жындар туралы көп нәрсеміз, мына қазір еркектеріміздің бәрі мына пейілдікпенен жалғанып сондай басқаға төмен түскеннен әйелді сияқты мінезі болып көбісі етек басы болып кеткеннен кейін біз жынығатын дамытуға ұмытатын өзіміздің қата дәстүріміздің де жағдайын ұмытып кеттіміз. Яғни ол жынығатынан біздің қайраттылық, есту көру сезіміміз пайда болады. Мінекей осы есту көру сезіміміз, сөйлеу сөзіміздің бәрі ол жынығатымен, біздің мына еркекті бел қуаттарының бәрі осы айналып келгенде жынығатымен байланысты болады. Бірақ енді біз жынығатым деген біз алдық та соны мына жындылықпен шатастырып, мен кешегі айтқанда иә менде жын бар деп отқан сөз, бірақ мен жындымын деп отқан жоқ, менде жын бар. Ол енді жындық ол болады, оның өзінің мынау тас неге кейбір жағдайда уды ұлғайтарады деген мақалмен бізде қазір қоғамда жынды көп, жастарымыздың бәрі тіптен шектен шыққан бейбастыққа айтқан, соларға енді үлкеннің де осындай мына басқарылатын сондай жындыларды тежеу салатын болатын осы дәлелдеу ол мына үлкендердің мақсаты еді. Бірақ оның бәрін біз әлі қалдық, сондықтан кейде осындай мына бақсылық тұрғыда кейбірін тәйіп деуге, кейлерін шектеуге, кейлерін сол алланың жазасын ұсынатын еді. Осының бәрі бірақ айналып келгенде ол жындылыққа жатады, бірақ ол амалша оны орындауға, оны атқаруға тура келеді. Сонымен бірге енді сол қазір мына жындық қуатты сол жоғары дәрежеде былай неген емеңгерген сол жоғары дәрежедедегі осы бір үлгісі болып тұрған қазір осы біздің мына ақын жазушыларымыз, біздің қазір осы оқыжатын саясаткерлеріміз, біз дүние тауып жүргендердің мал тауарларының бәрі осы жындық қуатының ең жоғары дәрежесі біздің елбасымыз болады. Елбасымыз яғни Ауыз хан арыстан жатады. Ауыз хан арыстан қарағайдың басын көрмейтін, себебі бұндай жындық қуатпенен, бұны жеті жындық жүйемен ол бәрі әбілістің басқаруында тұрады. Сондықтан әбілістің басқаруында тұрғаннан кейін қазір біздің еліміздің өзі әбілістік жүйеге жалғанып алып, қайда барсаң да қорқыттың көрілгендей бізде қандай жағдайда болсын біздің мына ата жолын дамытуға, адамдық құндылықты меңгеруге барлық жерде үнемі мына қарсылықтар тұр. Қандай ғылым саласы болсын, дін саласы болсын, қай саланы алсаң да міндетті түрде оны кедергіні қойып қойған. Кедергіні ол тосу деген сөз. Сонда мынау перілер деген перілік бұл жын емес, екеуінің айырмасы ғой. Мына жыннан мына жындылық, мына қара жындар пайда болады. Олар ана шайтанмен сондай қара қуаттан естермен сасық естерін араласады. Олар келіп мына адамдардың ішіне тамақ арқылы басқа келеді, мынау бездеріне ішектерге бүкіл дерге мына ішектің сыртқы кілегей қабаттарының бәрі осы қуатпен байланысты сөйте сөйтеді де ол енді сол қарында бейнеленеді. Қарында бейнеленгеннен кейін ол адамның өзі ақпаратын басқару керек, бірақ оған ақпаратты беретінде перілер ол бірден бір ауысып отырады. Мысалы әйелдеріміздің қазір қарап отырсаң жалаңаш жүргендерінің өзі періліктің бір дәрежесі, ол төменгі дәрежесі. Шайтандыққа тән дәрежелері бар. Сөйте сөйте қазір көбісі білімсіз, бізде әйел аз, білім меңгерген сайын периліктің дәрежесімен өте береді, білімді меңгерген сайын онда периліктің дәрежесі өсе береді. Ал енді осының бәрін қазаққа сан тақып алып етегін жауып тұрып, қолына білезік салдырып бүкіліне алсаң, ол іштегі нәрселердің бәрі енді қамалда ақпарат үзіледі. Осындай жағдайда енді ол перілер ауысады да соған тән енді мына мұсылман перілер ауысып алады. Қазір қазақтан ең әлемдегі жоғары дәрежелі осындай перілердің ауысы болып жатыр. Біз енді оны сондықтан сол перден ғана біз періштелік әйелден қалыптасады, бұдан басқа не жоқ. Сондықтан енді оны тек қана неге оған қуатты мына жынды жыны бар, жыны қуатты, жыны толық көбейте білген, жынын кісілікке айналдыра берген мына еркек бақсылардың қармағында үнемі бақылауында ғана
біз қайтта мінекі тектілікті жалғап, тектілікті өсіріп, қасиетімізді жетіліп, ғылым дейді баратын. Бұның бәрі енді ғылыммен байланысты. Ұмыттан ендім, бұның енді терең сырын егер түсіндіретін мұса ол түсінгісі деп өкпеді. Жалғы айналып көгенде ғылым деген үш түрлі түрден тұрады. Ол қызыл, біздің шындықпен байланысты, ол әнжелмен байланысты. Сосын ол мына сары, сары нұр, ол мына қарап отырсаң күн осы бүкіл өмірдің тіршілігінің бәрі сары нұрмен байланысты. Күн мінекей біз қазір бір жарық дегеніміз өзі күн шығып тұр, біз сары нұрдың ішінде жүрміз. Мінекей сарымен байланысты болды, алла тағаланың бастапқы нұры алланың. Сонан кейінгі үшінші бұл түрі мына көк түсті. Көк түсті мінекей ол қандай жағдайда болсын ғылымда дәлелденген, егер де сонда көк ультрафиолетті сәулелер мына жәндіктер барлық неге кіретін болса, оларға бірден өлім келеді, өзінің тіршілігін тоқтатады деген. Көк тәніне табыну деген көктің осында енді қазақ халқында кезінде болған үш түрлі мына өлімді үш түрлі мына осындай өлген өліктерде кезінде осына қызыл не қанды көрінбе байлап қойған шүберек байлаған осындай қызылмен белгілеген мына христиандардың ішінде көп көрсетеді, немесе көкпенен белгілеген көкнен шүберек байлауды осындайдар болған. Оны енді қара жамылу деген енді ол қарасы болады. Сондықтан бұның бәрі қарадан пайда болады. Қараны меңгеру арқылы осындай мына сосын мына ақ түс болады. Міне осындай үш түрлі өлімдік болады. Яғни ақ өлім ең соңында ақ өлімдік ол әулиелерге ондай ғұламаларға тән болады. Ал енді қызыл ол да өлім шындық. Яғни оны қазақта айтады өлімнен ұят күшті дейді. Қазіргі жағдайда сондықтан мына біз қызыл қуаты жоғалып кеткен біздің қыздарымызда да әйелдеріміз еркектерде де бұның енді жында да ол оны қызыл қуатты мына жындылықтың өзін қара қуатты біз оған алдымен көкті араластырамыз, көк қуат аламыз, көктік қуат аламыз. Яғни көктік қуат өліммен байланысты, рухани өліммен. Сол кезде қараға көкті қосып қойсаңыздар, көрсеңіздер, көресіздер қандай түр пайда болады. Қызылға тән түс пайда болады. Сонан кейін қызыл ашып қызыл қосылған сайын ол қызыл өзін өзін жойып жібереді мінекей. Сондықтан ол әруақ деген өзі қызыл түсті. Әруақтың да өзі қызыл түспен әртүрлі байланысы болып осы қуаттар. Ал сары түс деген ол енді ол ұзақ қу біздерге сары түсті шал дейді, ақ жаулықты кемпір дейді, мына сары қарын бәйбіше дейді, мына сары өзек, сарыарқа деген осының бәрі, сары ұлан деген біз қазаққа тән құбылыстар. Бұның бәрі осы ғылыммен байланысты. Бұның бәрі енді біздің ар-ұят, жанды меңгеру, рухты меңгеру, бұның бәрі құпиялар. Көп қарап отырсаңыздар, оқысаңыздар, іздерсеңдер, бұның әртүрлі қазақтың барлық осы әлемдегі бүкіл нені қамтыған сөзінде тұрған бөлік. Бірақ осы сөзді жоғалту үшін қазір енді біз енді мына мазхабта жүргендер, тарихатта жүргендер, мейлі осы мына білімді қоғам осыны зерттеп осылардың бәрі не істейді? Мына жындылық сөз, яғни жындылық сөз деген іштің ойын терістеу, біздің нұр отан, нұрлы жол осылардың бәрі жындылық сөзге арнасады. Соған негізі осы пиерліктің жалғанның арқасында біз сөз ұғымын қысқарта қысқарап енді ол біз енді жындылықтың төменгі дәрежесіне түсіру әлсіз мақсат. Егер де біз жындылықтың тазартып сол тіптен жоғары дәрежесіне тазартып жетсек, ол кезде біз яғни жынымыз өзімізге кісіге иманға айналады. Біз ешқашанда ол мына жамандыққа түспейтін ұлтқа айналамыз. Сондықтан мына Құранда да ескерткен мына ей Мұхаммед пайғамбар, сен жынды емессің деген, бірақ сендер жын жоқ деп айтпаған, сен жынды емессің деген. Сондықтан жындылықпенен мына жын қуатын барды, оның екеуі екі түрлі. Бұның бәрінде қазақтың тілінде тұр мына қара деген сөз, абайдың қарасы, осының бәрі қара деген сөз осы жын қуаты. Мінекі оны алланың ғайбат күші дейді. Біздің қайраттылығымыз, біздің осы еріктілігіміз, біздің осы білімді мына ілімді меңгерудің бәрі осы қара қуатқа байланысты болады да. Сол қара қуатты біз сол өзіне мына қара өзіне барлық нәрсені тарта берді, сіңіре берді. Қараның өзіндік ішінде жеті түрі болады, қараменен сегіз түрі болады. Бұның бәрі ғылымдық дәреже. Сондықтан қазір біздің ғылым дегеніміздің өзі қате. Яғни бала кезде ол мына қара қуаттарды меңгеру әлімдерде мен байқадым, бір 5 жасында ма қара табан болды деп баланы не қылады, мына қара қуатты меңгеру барып бала кезінде соның өзінің тәрбиесі болу керек. Бұл балдар осы ол мінекей ойынсын осының бәрі ол балдарға тән. Бұл қара қуатты меңгеру өзінің тағдырында сол қара қуаттар қозғалысқан соны жағу қимыл әрекет осының бәрі, яғни
мал бағу дейді, малды қуатты жағу болып, міне қазақтың ол дәстүрінде оның бәрін білген. Еркек балдар сол малды қуатты жағуға арнаған, ал енді әйелдеріміз керінше мына ол ақпен байланысты, Хауа анамыз кезінде өте сол ақ болған, Адам атамыз қара болған. Бұл осы біз сонан тарап бері қарай. Сондықтан енді әйелдеріміз үнемі жарық сырттан мына перілік қуатта жалғанбау үшін, перілер тосыннан перілер еніп кетпеу үшін өзінің ішіндегі жаратылыстан берген перісі періштеге айналып, үнемі періштелік қуаттармен алмасып отыру керек. Біз сондай циклға жеткізу үшін бұл дүниеге бірінші мынау осындай әуелі тақып алып, тазалық керек. Онан кейін енді қазіргі жағдайда бұл қуаттардың көбінісі мына жәндіктік дәрежемен байланысты, жыланмен байланысты, ет пен терінің арасы құрттайды, терінің тазалығымен байланысты. Үнемі осының бәрін тазартып отыру, қадағалап отыру кәдімгі әйелдердің өзі қырыққа келгенде қылық шығарады деген өзінде бұрынғы жас кезіндегі ойнап күлген әртүрлі көлеңкелерге қайтып келеді де өзіне жалғанады да сосын қылық өзгереді. Оны мынау меңгеріп тез кету әйелдерге қиын. Сондықтан мына еркектерден ұрық тұрғында жалғанып тұру, таза қуат алып тұру, еркектің өрісінің ішінде жүру, сонымен ғана мына әйел адамдар тазара алады, сонымен ғана меңгере алады. Енді бұның бәрі біз енді мынау жандық тұрғыда ғылым болып бұл жазыла береді. Бұны түбінде біз енді әлемге де осыны әлем табылмай жүрген осы құпия сырларының жанды қалай, ұрықты қалай тәрбиелеу өзі мынау ол араб қауымында тек қана бес уақыт намазбен тәрбиелейтін болса, қазақ қауымында оның басқаша түрі. Мінекей біз мына үнемі ақталу арқылы тәрбиеленеміз. Ақталу деген не? Мінекей ақталу деген біздің қазір осы тәубені Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, сендер қандай күнә жасасаңдар соны сол қалпында қайтарасыңдар. Егер де оны жасырын жасасаңдар жасырын түрде, ашық тұрсын жасын ашық түрде. Осындай ақталу қазір енді күнә жасамайтын, қазір заманда күнә жасатпайтын онда өмір мүмкін емес. Біздің тіршілігіміз бәрі біздердің өзі кейде білмей істеген күнәларға тап болып отырамыз. Сондықтан мінекей менің оны өзімнің өмірімнің тіршілігінен аламын. Менің әйелім бұны менің рухани дәрежем өскен сайын оның өзі оңай болған жоқ. Үнмен соғыс, тамақты қадағалау, сөйтіп-сөйтіп ұранда енді бұрын қалай болса енді келініміз қолын білегін ашып жүре береді, неге әртүрлі оған енді онша мән бермейтін, оған қарамайды. Ал енді сол анау адам еркек үнемі өсіп отырады, жетіліп отырады, рух таза болып отырады, көп әр қабаттарға жаңылады, рухани қуат өскен сайын енді осындай тағамдардың иісі тұрады, тамақтану өзі қиын болады. Міне осындайға мен талай түстім де содан шығудың амалы ашығып жүріп қайтаға аяқтап қамадым. Оны ұрыс керіспен осындай жағдай болды. Әбден балдардың өзі де мезі болды, өйткені олар түсінбейді неге соншама бәрі жұрттың бәрі тап таза деп жеп жатқан тамақты біздің әкеміз татып алмайды деп. Ақырында енді келінімнің мені ұстап кеткен ызаяның өзі қауіпті бола бастады. Бірақ оны түсіндіру ол қиын. Оның бәрін енді өйткені сонымен бірге жастармен бірге мен бала шағаммен бірге жетілу мүмкін болмады. Сосын сонан кейін мен жетілуіме байланысты мінекей әйел адамда да пир ауысып отырады. Менің әйеліме сол дәрежедегі мені алдаусын пир кірді. Яғни ол күйін ғұламалық, ол білгіштік, оның барлығын көрсетіп білдіріп тұратын сондай болды. Енді ондай пир кіргеннен кейін бұрын шариғатпенен еркектің айтқаны еркек қантты қара десе, иә қара деп үйренбеген біздің әйелдеріміз ешқашан да оған көнбейді. Мұндай сынақты мысалы егер де шынымен бұл жолды меңгеруге сопылықтың соңына түсіп тым таза неген әрбір еркек маңдайына тиетін сынақты бұл. Әрбір әйелдің өзі осыдан өтеді. Мен қанша мен осындай шариғатпен кереметтін дегенмен де ондайына пиерлік кіргеннен кейін бәрін жоғалтып алады. Қазір осындай бір көп сауалдар келеді, бәрі тіптен тез тазарып кеткісі келеді. Ой сіз қамшылайсыз ба? Бұлардың бәрі қарап отырсаң шынында олар пиерлердің шалуында мен қазір сағат сайын сұрап отырмын да. Бірақ оларға түсіндіріп әрқайсысына оны жеке жеке оны айтып отыру ол мүмкін емес. Сондықтан бұны ата жолының қазір өзіміздің ақбұсын қалар есін жинап сол пиерлікті өздерін меңгертуге еркектер осы көмекке тұрған дұрыс. Керісінше бірақ біздің еркектеріміз өте әлсіз қазір. Жындылық бар. Әйелді кәдімгі сен неге түс көресің деп күн сабап тыйып тастап доғарып тастап, я болмаса масхабтық орта топтық әдеттермен әйелге деп мынау шариғат ұстансаң болды, қалғанда шабран болмасын деген сияқты қасиетті текті жетілдіруге мына көріпкелдік қасиеттің өзінің оның мектебі болу керек та. Оның бәрі мен қасиет асылса бәрін көре беремін деген. Сонымен бірге қазір
осы пиерлік, осы жұмыс істепті, ата жолын қаластырды. Ең соңынан міне жалған баталар, нүркен жалған қасиет беру, жалғандықпен алып та қазіргі енді қарап отырсам қасиетті емес әйел жоқ. Біреулер сұрайды, мен дейді тоғыз асай таяқ алып едім дейді. Сонымен зікір салып мен тетсам бола ма дейді. Ай, айналайын, мойындаған айналайын, мен өзім қаншама жыл жындармен арпалысып осыны дәлелдеп бұның несіне шыққан өзінде мұса пайғамбармен кездескенім үшін ғана маған аянмен аманатпен аса таяқ берген біреу. Бірақ соның өзін аса таяқтың өзін мен әлі ұстап соныңнан хикметін көрсету дәрежесіне жеткен жоқпын. Енді әлі бой берсін етегін жаба алмай жүрген оны ерке қаралу үшін ол қатынға қайықта ондай тоғыз таяқтың аса таяқтың осындайлар міне көп. Бұның бәрі міне осының мына дұрыс бұрысын анықтайтын осыны халыққа түсіндірудің орнында біздің келінше бір біріне айдап салады. Біздің басқамыз, ғалымдарымыз, отырған жазушыларымыз тұрғанда қазақ бір біріне айдап салып мазақ қылады, яғни айналғанда өздеріне азап сұрап алып жатыр. Бұл да мінекей біздің қазақтың қасіреті қазір болып жатқан мінекей. Әр нәрсеге қарсылықтан, жамандықтан пайда болады мінекей. Соны Алла тағала Құранда ескен сендердің жақсы көргендердің ішінде жамандық бар, жек көргендердің ішінде жақсылық бар деп. Яғни қазір менің осы шәкірттерімнің, осы әйелімнің, балдарымның жек көрген менің ісімде, бұл енді солардың болашағы, қазір қазақтың осы ғылымын, осы мына құрамасын үнін аз да болса сақтау үшін осындай арпалыс болып жатыр. Оны қазір түсіну қиын, кейін уақыт келеді, бәрі бағасын береді, соған келеді. Мына қазір отырған мынау ақын жазушылардың кітаптарын суға ағызатын уақыт келеді. Себебі неге? Оның бәрі үнменен байланысты болу керек. Оның үнінің ішінде болғаннан кейін ертең тазалыққа, тақуалыққа, жеделікке жеткендер оны қатесін де біледі, басқасын да біледі, ол әшейін далада қалады. Мінекей қазіргі өзіне өзі мінекей абырой атақтан айыру деген ел биліктің қазір сынағы басталып кетті. Қазір ана менингитін жетер ауруларға өздерінше баға беріп жатыр. Осылардың бәрі ел билікке түсіп жатқан сынақ. Қазіргі ол құдайдың хикметіне біздің ақылымыз әлі жетпейді. Ол қандай сынақ болатынын әлі біз оны түсінбейміз де, әлі оны түсіну үшін сол заман көріп тұрған өзінде оны түсініп біз оған баға бере алмаймыз. Бірақ оның бәрінің де міндетті түрде өзін Алла тағала алдын ала соның түсіну үшін соның жолын көрсетіп қояды. Ол міне ата жолында бар, қазір зікір деген. Біз енді сол маңдай көзі зікір арқылы көз ашылған осындай еркектерді дайындасақ, бізде Құранның құзыреті сомдарсақ, оны намазшылар Құранды жаттатып алып, жас бала Құранды оқытып саған дұға жасатқанның бәрі осындай жалғандықта. Менің қазіргі жұртқа, елге жасап жатқан мінекей мына ата жол қорын ашып, енді көп адамдарымыз азған адамдар әйтеуір біреулер құрбандығыменен, біреулер әйтеуір садақасын беріп сосын Құран оқытып жатыр. Осының өзі аз болған қайта мен қуанамын. Бұны оған неге аз демейді? Өйткені менің аз да болса сол жасап жатқан дұғамыз соларға жетіп жатыр ау, әруақтар көтеріліп жатыр ау деп. Енді тағы да үкімізді тоғыз күн тілеп тілеп сол Құран оқысам осындай әруақтың басын көтеруге қабар беруге рұқсат берді деп. Міне бұның өзі үлкен бір дәреже. Енді оны осыны біз енді тек қана бір адамды көрсетіп соны бір әулие салып алды деген қазақтың әдеті ол дұрыс емес. Біздің әрбір жас келген, әрбір осындай дінді меңгергендердің бәрі біз кезінде дұғасы жететін алланың алдында сол әулиелердің мынау біз дейді мына пайғамбардың шапағатын жалған жалғанған кітап алған солар мінекей құран оқып дұға беріп халықтың әруағын көтеруге осындай жалғануға тұру керек. Олай болмаған жағдайда біздің анау өзі әлі әйелдің мына өмірдің сынағында көрмеген сопылықтың да не екенін кеше ғана әруақты мазақ қылып жүргендердің енді әруаққа құран оқып оны дұға беріп дегеннің бәрі жалған. Міне әуелесі осылай дайындап алды да халықтың енді қазір мына мешіттен бездіруге алып келді. Мінекей бұл мешітті жоғын жоғалтуға болмайды. Мешітті мінекей ата жол қайттан түзеуіміз керек. Бұл соған келіп тұрып кеткен мен қазір мешітке бара алмаймын. Себебі оның ішінің бәрі кәдімгі мына қара қуат шындарға толды дейді. Яғни менде тұрған өрісімдегі тұрған нәрселерді ұрланады. Ол жердегі дұға неге жетпейтін болғаннан кейін маған дейін ол. Бірақ енді онда қорытынды жасаған ол мен үшін әйтпесе көп салады да шынымен мешіттен қасуым әлі өзі тақуалығын жартылай меңгере алмай жүріп ана кісі айтып еді мешітке бармау керек деп. Осының бәрі ақымақтық. Әркім өзінің дәрежесіне қарай сол амал қылу керек. Ол амал мысалы осы біздердің дәрежемізіне келгендер үшін ғана. Неге оған әрқайсысын өзі құдай ескертеді. Бар нәрсені құдай ескертіп отырады, құдай түсіндіріп отырады, құдайдан хабар келіп отырады. Қазіргі енді мынау біздің осы білімді әрі қарай біз енді айта бастасақ
Оның бәрі енді көбінесе ертегі сияқты, айтқан енді жеті түрлі жындық топ болады. Сол жеті түрлі жындық топ бізді сол жанмен байланысты, яғни сол жындардың жартылай жан алған, жартылай басқаруда тұрғаны, осының енді жаңа айтқан елбасымыз жаңағыдай ауызхан арыстанға жалғанса, қалғандар міне қасқыр, есек, әртүрлі осы хайуандық топтан білім деген сол мына хайуандар әлемімен байланысты, хайуандардың жүрегімен байланысты. Білім деген міне ең білімді қасқыр мысалы. Қасқыр сондықтан біз көп бөлінген жаралық дейді. Ал хайуандардың ішіндегі білімдісі қасқыр болған арыстандан да деп білім жағынан ол жоғары тұрады. Енді сонан кейін ең адамзатқа берілген жамандықта жақсылықта ол мына ерлі зайыптың арасында қатынас, жыныстық қатынас осы жындармен байланысты, жындарды көбейтумен байланысты. Сондықтан жындарды көбейту үшін мына некемен қатынас болу, жындық қуатын осы арқылы меңгеру, бұл енді алла тағала қарап отырсаң, бір жағынан енді қалай айтсаң да ол жина ғой енді. Ал енді соны некесіз не қылады, жыныстық қатынасқа түсетін болса, онда ол керінше ол зұлымдыққа түсіреді. Бұның да енді қанды қазір мен шетелден неше түрлі осы жастар алып алды да, оны жан ғылымы туралы бізде ешқандай оны жазылмады. Әр мысалы жыныстық қатынастың осындай екен қандай зияны бар, қандай жағдайда неше түрлі қазір мынау нелерден көріп алады да, соның бәрі өздерінде амалға айналдырады. Оның қайсы зиян қалай екеніне ол туралы да біз мағлұмат беруіміз керек. Оны Құдайдың өзінен сұрау отын. Мысалы зина тұрғысында еркек пен әйел жыныстық қатынасқа түсетін болса, адас деген мына көлеңке пайда болады. Ер менен сары шашты кәдімгі көшеде жүрген қыздарымыз шал көрген мінекей сондай сары шашты қиған бейне пайда болады. Оны адас деп айтады. Бұл деген көбінесе мына жалаңбас нелер ері жүреді артында. Сондай енді осындай зина ұрлық жасау осындайдан жалғанудан көп жағдайда мынау әйелдің артына қара кісі еріп жүреді. Мінекей бұл қара кісі ол әр уақытта үнде қалған. Енді талай бір емес талай еркектермен ол жаңағы қатынас жасап сөйтіп жинай беретін, оның артында енді кім біледі қанша осындай қара кісіні еріп жүретінін. Мысалы бұлардың бәрі алғанда енді оның бәрін тек мына шариғаттың, мына мазхабшының дін тілімен айтқанда болды, құрту керек, өлтіру керек, жою керек емес. Керісінше осындай зұлымдыққа піскен қазақ халқында қазір отбасын құра алмаған, кезінде осындай бір нәпсінің несіне түсіп алданып қалған, немесе сол нәпсінің соңына түсіп зұлымдыққа түскендерді мысалы соны тақуа еркектер арқылы емделеді. Әрбір мысалы қазіргі көп әйелдердің мына әйелдердің бездерінде ісіктер көп. Бұның бәрі без дегеннің өзі қасиет. Сол қасиет жетілмегеннен кейін осындай қара жын қуаттары кіріп алады да, сол қасиеттің орнына кісіліктің, адамда кісілік болатын болса тоғыз түрлі кісіліктің орнында енді тоғыз түрлі ісіктің жүйесі пайда болады. Оның жетеуі әйелдердің көкірек несінде тұр, мінекей жатырда тұр, міне осындай осындай өзі оның бәрі жетеуінің өзі бір жүйе. мысалы ол жандық тұрғыда осындай осындай көбейткен кезде адам денесінде қанша осы без бар, соншама ісік болады. Осының бәрі қасиетпен байланысты. міне оның кезінде мынау қырық үйден түрілген қырық буын жіп деген мына жалған тұруды, бұның бәрі қазақтың несінде бар. Ол жалған нәрсе емес. Бұның Машкүл Жүсіп атамыздың кешегі айтып кеткен мына соқыр, саңырау, жалаңаш деген үшеуі бір үйге кіреді дегеннің өзінің бәрі саңылаудан кіріп сөйтіп семіріп шығады деген осы қазір біздің айтып отырған тақырыбымызға байланысты, оқуыңызға болады. Енді бұдан әрі қарай бұл енді бұл тақырыпты әрі қарай жүйелеп мына жазып кітапты шығаруға болады. бірақ оның қазір ол кітапты шығарғанмен оны қазір өзіміздің арамызда қазақ халқының өзінде санаулы адамға оқып түсіне аламыз. оны біз орыс тіліне аударып басқа нені оны түсіндіруге, оның амалын білуге деген оны уақыт керек. сондықтан біз әуелі амалдың алда жүрген дұрыс та. сондықтан біз осындай бейне жазу арқылы ғана осы баяндап отырамыз. әзірге түбінде бұл кітапты жазылады, жазылып та жатыр, қаншама ақпараттар бар. бірақ біздің сол ақпараттың деңгейі көтерілу үшін оған біздің әйелдеріміз керек. мысалы маған кезінде көтерілді, көкке көтерілді, бесінші көкке көтерілді. сосын Яссауи бабамыздың өзінің салған сарайы бар екен, алла тағалаға берген екі нәрсесін көрсетті. яғни мен миғраж сыртынан көрсетті. мен бесінші көкке шығып тұрған кезде мен соны қарасам, мен бір тамаша өте керемет сондай не тұр. сонан енді мен сұрадым ғой, тағы бір тағы қанша көк бар? екі көк бар деді. жоғары өте бір таңғайып, оған қанша уақытта барып келу керек? бір күнде деді. ал оның үстіне әуелі анау мешітте намаз оқу керек деп ақ мешіт тұр екен, соны көрсетті. соны енді қайтсем деп кейіннен барып артымның дауысы естілді, әттең бір әйел деген. сөйтсем барып менен бұны
ұзақ уақыт ойланып жүрмін, мен бір әйелге бір зиян тиді ма, бұл қалай болды, сөйтсем бұның бәрі мына жандық қуаттың тұқымдағы жетілмеген сондай қалып қойған, енді оған жандық тектен қуат қосу керек деген сияқты осындай маған берілген ишара екен. Оны бар қазір енді түсіндік, сонда әйелдің жандансыз осындай оны таза арқылы тахуалатқа жеткізіп, жанын өсіріп, тегін қайттан қалыпқа келтіріп, тағдырын дұрыстамай, ақталмай, біз енді еркектер бәріміз тахуа болып, миғразға көтеріп, осындай дәрежеге жетеміз деген оның бәрі ақымақтық. Сондықтан енді бұл қандай да болсын, біз оған қарсылықты меңгеруіміз керек. Сонымен қазіргі мына әйелдерді қандай ауру болсын, мына түрлі қасиетке байланысты әурелерің бар, соның бәрі ем өзінде тұр, оның еркекте тұр. Сондықтан мына еркектің егер белін сол мынау өзін неше түрлі қырапке әртүрлі мынау осындай мынау жаман ауруларға ұшырап, немесе осындай бездер пайда болып жазылмайтын әйелдерге мысалы ол өзін денесін жауып тақан өзін тазалық мына қолын тазарып, қолына білезік салып, баяғы біздің әжелерімізде киім киіп, соны киюін деп айтып жалаңбас жүрмеуге дәрет жүруін мәжбүрлеп, соған таза тамақ беріп отырса, сол еркектің ұрығы арқылы ана өзінің ішіндегі бүкіл жаңағы жамандықтан жағалады да, еркек оған еркекке ол енді осы алла тағала еркекті солай жаратқан, сол аурулардың бәрі еркекке ауысады, аяғына түседі, сөйтіп барып жағып жібереді. Қазір мына аяқтан қалып жатқан аурулар көп, осылардың бәрі біздің мына жезөкшелік тағдырымызда болады. Жезөкшелік әртүрлі біз келген мына жалғанып жатқан осы мына көлеңкелерде болады. Мұнда жездің көбейіп кетуі қазір көбісін осыны аяқтан қалып жатыр әйелдерімізден. Енді оны сен жезөкше болдың деп кінәмайды, ондай біздің көлеңкемізбен кез келген біздің өз қағиданы бұзғаннан кейін біз кез келген пенденің көлеңкесіне біреуге қарап күлсек те, оны мазақ қылсақ та, оны әңгіме қылсақ та, біз соның көлеңкесіне жалғанып кетеміз да. Бір жезөкшені мазақ қылып күлетін болсаң, сол жезөкшенің көлеңкесі адастары бар, ана қара кісі бар, саған келеді да осы жалғанып алады. Мінекей сосын сен де сол жезөкшенімен қатынасқа түскен біреу тынасып, сондықтан мына басқа біледі тоғызда бәленің бірі бағадан басына он бәлегесі, соның тоғызы тілден дегеннің өзі қазақтың міне ғұламалық даналығы. Міне өйткені тоғыз не, тоғызы жаңағы кісілікпен мен айтып отырған байланыста, тоғыз түрлі кісіліктің түрі болады, тоғыз түрлі жан болады. Осының бәрі мына жеті жан жалпы адамға қызмет қылған, оны түрленген тоғыз болады. Міне осы тоғыз бен жетіні көбейтсең, барып қарасаң бірін бірін сандардың бәрі құранның аяты, құранның сүресі. Содан кейінгі қазір тағы мына әліппенің перифтің мына түрі бар. Біз енді бір не ғанша айта берейін, перифт мынандай түрлері бар. Қазір көп өзін емес, мына өзін жұртты айыптап жүргендер көп. Біз енді бізге хат жазады осындай, біз енді етегімізде осындай қыл десең, мен енді қалай дейді, мына мәсі киіп жүремін, мынаны қыламын, әшейін де былай не қылатын жұрт мені көптен мынау деген құрып кетті деп айтады ғой дейді да, осының бәрі мына перифт та, міне пері іштен қарсылық, мына ішке кірген жынға салып тұр, ана жыны соған келіп тұр да, оны жын қарсылыққа пері өзі ақпарат беруші, пері ешқашан да мына ондай қарсылық қыламайды. Бұл жерде ана жынды қалай енгізу керек арыммен, сондықтан аштырады, жалаңаштандырады, соны ақпарат мойынға кіріп алады да, сосын соны ана қарама қарсы амалдарын істетеді, я басқа бірден тамақ жегізеді, я бір сондай бір зина жасады, сөйтіп оған мәліпті ішке енгізіп алғаннан кейін, олдырған бездерге ана қара қуат жындар келіп алғаннан кейін адамды сол арқылы оп оңай басқарып тұрады. Мінекей осындай сөйтіп әлгі өзі күйеуімен ажырасып жүр, өзі сондай жағдайға жетіп жүр, сөйтіп жүріп енді жаңағыдай әңгіме айтады. Бізде сосындай тағы да осындай бір аққу ата жолында жүрген бар, сонан бір аққуға барып ол сөйтіп өзі күйеуінен ажырасқан ана еркекке неше түрлі бата беріп, енді әйелі маған айтады осындай осындай, менің күйеуімді ажыратып алып жатыр, келмейтін болып, оны қалай қыламын деп. Оның бәрі мен қолымнан келмейді, айналайын. Онда шынымен соның кімнің мынау ақ қарасын ажырату үшін сен әуелі мынау шариғатын дұрыста, мінекей сөйтті де сосын мына ата жолын құрбандық өткіз де, біз құрым қатын шығарайық, сосын аянмен екеуіне ескертеді, я болмаса жөндейді. Мінекей осындай жаңағын қазір көбісі мінекей садақа десе қорқып кетеді, яғни кедей болып қаламын деп. Біз бір сұраншы тіленіп әдейі бір неғып жүрген соң, бірақ кім де болса қазір міндетті түрде садақа беріп үйрету керек, өйткені алған түсі де алған ақпараты да сол мына амалға айналады. Біз бұрын рас осы шәкірттерімді дайындау барысында кез келген мен мынау сайттан болсын соған бір деректерін аламын да, соған сырқат белгісін әруақтан қойдыртамын, елділіктің 30-40-ын алып сырттан қол оны да жарияладық, сөйтіп сөйтіп үйрету үшін сондай жағдайға келдік.
бірақ оның бәрі біздің өзіміз сырттан қойған, немесе кейбір мынау кәсіпсі мына жаңа жүзен жақтан жан жақтан осы бала шағасына дейін бәрі осының автожолында ақ болар қызық көріп сұрата береді, сұрата береді да сонымен әуемен өздері жоғалады. Бұның бәрі не? Осының біздің қателігіміз жоқ. Сонда әрбір адамға садақа салдырып отса, енді оған аруағымен жалынады, ананы ескертеді, бәрі орындатады, я болмаса бір бәле желі болса, сонан ең болса сол талан кішкентай садақасыменен де алып қалады. Міне осындай жағдайлар болады. Сонан кейін мына садақа туралы қазір мынау масқапшылардың беріп жатқан осы жалған, бұның бәрі біздің тағдырымыз оған сәйкес келмейді, пәлен алтын мөлшерінде берсеңдер болды, бұл дұрыс емес. Біз қалайда мына садақамен өзіміздің осы бір жылдың ішіндегі отбасымызға келген қасіреттің осы рамазанын пайдаланып біз сонан ақтап я саудаға құдайдан соны сұрап алуымыз керек. Оның қайтылып жатыр, тағы да айтып кетейін, мына мал садақасы болған құрбандық шалу, біреулерге тамақ беру, ауыз аштыру, осылардың бәрі мал садақасына кетеді. Басқа мен дүниемен берсең де оны ата-аналарыңа, өзің ағайын туыстарыңа, жоқ жетімдерге, сонан кейін жан садақасы болып, оның жан садақасын үйіндегі жандардың санын есептеп, біреуге іште бес айлық болғанда оған да береді, өйткені оған өйткені босанған кезде жеңіл болады, соны сен енді соған жан садақасын бер. Оны қалай білсең, өз табысыңа өзің есептесе осы дұрыс ау деп нақи бұрын айтқанда пайғамбарымыз жүртке түскен садақаны соның бір 5% өзін алып отқан сияқты, ондай ол оның сол пайыздық түрде оны аруақтардан сұрап көрсетіп отыр, әркім өзінің ыңғайына қарай сөйтіп соны беретінде алла жолында қызмет жасап жүрген аруақ жолына түсіп осыне жүргендерге сондарға беруге болады. Міне жан садақасы, жан садақасы сондай дұға ететін адамдарға беріледі, тілегі қабыл болатын ғылым жолында жүргендерге. Мына осы жан садақасы деген сол біздің мына жан тұрғысында кім сол жан тұрғысында сол күрес жолында жүрсе, мал жанмен соғысу, жанмен соғысу соларға берілу керек жан садақасы деген. Сонан кейінгі мынау жол садақасы болады. Жол садақасы дегеніміз өзі біздің бәріміз көлікпен жүреміз, өзіміздің бас басымызда көліктеріміз бар, солардың түрлі осы бір жыл ішіндегі әртүрлі бәледен сақтанып, біз енді көліктен салығын төлеп тоқтатмай, біз сол көліксіз соң көлікке жол садақасын беру керек та. Біз жолда жүреміз, алла тағала жүрген жолында бізді қорғап, сонда оған бізге қорған салып бәледен сақта деген. Оны әркім өзінің алған көлігіне, я болмаса жылда сапар шығатынына қарай, бәріміз сапардан сондай көлік садақасын, онда сондай дұғасы қабыл болатын аллах сақалдар болып басқарулар. Бізден қазіргі ең қиыны осындай қазіргі біздің жастарымыздың бәрін ана құран жаттап алса, ана қари анау соларға дұға жазатамыз, соларға не болмаса олардың пәтуасы жоқ, өзі басында өмірін өтпегеннен кейін оның қалай дұғасы қалмады. Менің дұғам, мен өзімнің көрген өмірім, өмірім, тәжірибем осы сол дәрежеде ғана болады. Мінекей мен осы жеткен дәрежеме сол жетуге ғана дұғам жетеді да. Мен өзімнен жоғары шығуға мен оған дұға бере алмаймын, ешкім. Мен өзімнен тұрған үлкендерге егер де неғылатын болсам оны дұға жасап, оған мен жаңа бата беремін деп дұға да бермеймін. Себебі неге? Ол алла тағаланың осындай. Бірақ бізде қазір үлкен деген бар ма десейші, мінекей міне қазір осындай ақсақалдар осындай өзінен алла тағала берген өзінің өміріне қарай, өзінің жасына қарай соны алладан беретін нығметтерді үлестіретін қазір бізде үлкендер, кемпір де жоқ, шалдар да жоқ. Оған болса ол аз ғана, міне өте, мінекей бұл да біздің қоғамның қасіреті, бұл тұрған оқпан, олардың бәрі осылай кетіп бара жатыр. Бірақ енді біз қазір орта буын, біздер соны қалай да біз енді бұны әрі қарай ушықтырмай төменгі жастарға үлгі болатындай осындай мына өзінің ата дәстүрімізді қайта қалыптастыру керек. Бұның үшін атының майдасы болмайды. Әрбір ісіміз, әрбір амалымыз, осының бәрі біздің әйелдеріміз періштеге айналу үшін, еркектеріміз кісі болу үшін, ей Мұхаммед пайғамбар, сен оларға айт деген, енді қара деген, сен мына қатар қатар тұрыңдар да деген, қара ол енді жынды емес деген. Мен көрдіңіз ба, адамның шыққан көлеңкелерін сол тазарту, сол кезінде Мұхаммед пайғамбардың дәресіндегі қасында жүрген сахабаларға ол түскен аят қой, біздің көлеңкелеріміздің бәрі яғни жындан тазару керек, ол иманға айналу керек, иманның жолдас болсын деген өзінде. Біз мына жын қуатын меңгермей оған иман жоқ, қазіргі айтқанмен иман келтірдім дегеннің өзінде сол жүйені алланың ғайбат қуаты осындай жеті түрлі жүйеден келеді. Бұл күні оған қарсылықтарды меңгеру арқылы етеміз. Біз алладан нұрын алу үшін
біз әуелі осы қарсылықтарға қарсы тұра беруіміз керек. Сондықтан енді мынау әзіргі мына жындар туралы айтатын болсақ, енді мына сегіз жындық сипат болады. Оның бәрі бірінші мына хайуандық немен байланысты, жындықтың енді ағаштық, жәндіктік, мына құрт құмырсқамен байланысты болады. Тастан шығатын қуат болады. Көбінесе мына таудың негізі бұл да мына тауды көреді, тау тасты көреді, оны жалғандық бұл да мына қуаттың түрі. Жер шығып шығатын мына бұлақтар бар, осылардың бәрі бізде жынды қуатымен байланысты. Алланың мына ғайбат қуаты бізді тазартушы, бізді осындай бір жаманнан құтқарушы. Мына бұлақтар осындай да, жер тезін суда жынды қуат бар. Сосын алтыншы түрі тегістеуші нұрмен дейді. Біз тоғыз шеңбер түсте мынау былтыр айтқанбыз, ол нұр түсіп тұрады. Тегістеуші ол кезінде осы әр неге түсіп тұрады. Қазір осы дауыл бүкіл нелердің бәрі осы сол нұрдың әсерімен болып жатыр. Енді сосын енді мына жер дүниені аралайтын, қазір біз айтамыз ғой, мынау дауылдар келді, пәлен жақтан келді, мынау бір парсыдан келген дауыл деп, осылардың бәрі жынды қуатымен байланысты. Мінекей оның енді ол жақсылығымен де келеді, жаманшылығымен де келеді. Біздің қазір сол желдер келіп мынау астананы келіп арнаулы келіп осы қиратып кетіп жатқанның өзінде де осы мына жын қуаты бұл жердегі бізден шыққан мына жындылықтарымызды, көлеңкелерімізді тазартушы, яғни айтқанда. Сонан кейінгі енді мына сегізінші мынау қызыл теңіздің түбінде, ол енді бізге белгісіз құпия қылыш бар дейді, қылыштан шығатын нұр бар дейді. Мінекей осы болып ол енді алла тағаланың жерді тазартушы қылыш қуаты. Осында осындай мына қуаттың түрі бар. Өйткені енді жындардың түрін алатын болсақ, енді оны әртүрлі дәрежелері болады. 70-ші дәрежелер жын деген бар. 60 деген мына мен сандық нелерменен байланысты оны кітаптарда жаза беремін. Мен бұны қазір оны айтып отқан менде ол енді есте қалмайды. Мына оны сол жын енді адамда 8 өзі түр, сендерге мен 8 түр жараттым деген, яғни меңгеріп ол 8 түр жындық болады. Мимен байланысты біздің мына жалаңбас жүруден миымызды мына қарамғандар тазалмайды. Миымыз мына жынды, яғни жындылық сөзді айту, жындылық жасау, оны шәрейі кетіп қалды, 99 дейтін бір сөздердің бәрі қарап отырсаң, осының бәрі осы мына миымен байланысты. Қазір көп мына жындыханда жатқандардың бәрі осы мына мидың қалыптылығы оғалту, мына жындық қуаттарын еніп алуына болатады. Құлақпен байланысты оны есті қабілетін қазір әйелдерде әсіресе мына осы жындық қуатын меңгерілмейді, олар қағыс естейді, қатын қағыс естейді деген өзі мына әйелдерде мына қара қуат көбейген сайын осы қағыс есті пайда болады. Керісінше енді қазір мынау шалбар киіп неғылған сайын олардың енді есту қабілеті зорая бастайды. Олардың анау шақырымнан естіп қоюы мүмкін орындай. Еркер бұл әйелдерге қағыс сезу қауіпті болатын болса, мынау күйінген мынау осын қандықтарда қарасаң, мұнда көп мысалы жамандық, бұғау сөздерді естімейді, былай бір өзіне керек емес сөздерді естімейді, керегін ғана естейді да. Ал енді анаудай жүргендер мына қазір өзінің осы ел басқарушы болып кәдімгі өздерінше бүкіл не болғанына шалбар киіп не жүргендер, олар естімейтін жоқ, ұнамайтын жоқ, ол бірақ уақытша нәрсе де. Бұның бәрі арты мүгедектікпен, бұның арты үлкен қай қасіретпен, ұрпақтарын азып тозумен болады да. Олар қазір мына шайтаннан болған жындар. Сосын ауызбен байланысты, мінекей ауызды таза ұстамау, әртүрлі сөз айтудан, боқтық шығарудан ауыз уысында мына мұрттың өзі мына жақты тазарып тұрады, адамның өзі бет жүзін тазарып тұрады. Ал қазір көзде осы мына жындың әсері, мына жындығын мына көп сақал қояды да, қарасаң жастар көп мына мұрт қоймайды. Бұның өзі де мінекей осы жындардың әрі пері солай салып тұр. Ана жынды ауызда көп жинау керек, сондықтан олардың ана мұрты жоқтарын көбісі мына боғауызға, неге жаман сөз айтуға ол бейім болып тұрады да ауыздары. Әйелдер болса да енді оны алып әркім сол ұлда түйіп жүріп, сосын ол ауызын былғап алады. осындай қазір ондай жағдай көп. Сосын ең несі мынау асқазанмен байланысты мына жын қуаты. Асқазан дегенің өзі тұрған жын болып мінекей, сондықтан оған енді бұл енді асқазанға түскен мына қарама қарсы не қуаттан арамастардың өзі өзі адамның бүкіл кәдімгі өмірін бұзады мінекей. Енді тағы алтыншы түрі ол алақанмен байланысты жын деген. Алақан, алақан деп алақан деп тұр ғой мінекей. Сонда біздің қанды қуатымыздың қара мына үш қышқылдан тұрады. Осы қышқылдың бәрі осы алақанға әсер береді. Қазір осы алақанды бүлдіруге бізде қазір неден осы перілік немен жалғанды жұрттың бәрі қазір
қолтыққа дейін асып жүреді бүгін, мына біздің жұлдыз деп атап қойған үлгі көрсеткен бұлардың бәрі, қолдарының бәрі сол жыланға айналып кеткен, сырттан кіс-кіс болып тылсымнан көрініп тұрады, қолдарының бәрі ол еркектерді мәңгүртке батыр, әтек қылып батыр, осының бәрі айналып кеткен қоғамның қасіреті. Бірақ біз оны өзіміз ішінде сол тамақты соны жеп солармен бірге жүргеннен кейін онан біз ешқашанда жиіркенбейміз, жетелігіміз өспей, онан босану үшін біз енді әрине менің көрген күнімді сіздерді көруге тура келеді. Жартылай болса да соны көрсеген деймін мен шәкірттерім, қазір әңгіме қылып жүргенде ертең басына түскенде көреді деп. Бірақ оны әркім әртүрлі жағдайға ол дұрысы біздің жаңағы істеген қателіктерден сіздер саны үлгі жаман адам біреудің өзінің қателігімен өссе, жақсы адам өзінің біреудің қателігін соны тыңдап соны жасамауға тырысады да, жақсы мен жаманның айырмашылығын. Содан кейінгі мынау жұмыға бүйрекпен байланысты, мінекей бүйрек алғым өткенде айтқан мына пелік деген ол бүйрекпен байланысты деп, осы бүйректер, бүйректің төмен түсуі, қазір бүйрек ауыстыру осының бәрі мінекей міне біз жындық қуатты толық меңгермей, оны тазартуын білмей, мына кәдімгі ғылымсыздықтан болады. бұның бәрі айналып келдік, міне біздің денсаулығымыз, біздің осы өмірдегі жан қуатын өру адамдығымыздың бәрі осы ғылым. міне ол ғылым деген білім емес, білім деген адам тек семіртеді, ол қару, білім деген ақыл. бірақ енді білімнің ішіндегі ойын ұрлап алғаннан кейін қазір біздің тәпсір біліміміз керемет дегеннің өзіндегі ішінде ол теріс деген білім болғаннан кейін ол неге айналып жатыр? Ол пирінің қақпанына айналып жатыр. оның ақылда ой болмағаннан кейін баяғы замандағы сол ақыл оған қазір бүгінгі заманның ойын қоспағаннан кейін ол енді қуатқа айналмайды, кейінше адамға басқа бір азғындыққа түсіруге қызмет етеді. мынау кәдімгі терроризммен күрес дегеннің өзі яғни айналып кеткендей осы бүкіл құранды тәпсірлеуді, құранды меңгеруді, мына біздің енді соны ойсыздықпен тек құр білім тұрғынса ақылмен меңгеруге тырысудан пайда болған зұлымдық. бұны қазір біздің қазақ халқы да бұны әрі қарай жалғастыруға үлес қосып жатыр, соған жарысып жатыр. мінекей содан кейінгі мынау тұрады, міне табанда, мінекей ол табан бүкіл адам денесінің бәріне мұхаммед пайғамбар масих болып аталуы, ақталу деген ағару деген осы табанға байланысты. сондықтан енді мынау ағайындар осыменен енді қазір біздің енді мүмкіндігімізде аз ақпаратты болсы қалай осы бейнелеп дұрыстап шығаруға біз әлімізге келгенше осындай сіздердің беріп жатқан садақаларыңызбен, сіздердің беріп жатқан осындай ақпараттық тұрғыда біз халыққа бір әйтеуір білгенімізді аз да болса таныстыра берсін, түсіндіруге тырысып жатырмыз. бұл да енді осы қолшымыз сазып демеуші болып жатқан, осы біздің қолымыз босатып қойып әйтеуір қалай да әйтеуір ойымыз түнектеп сіздерге бір әйтеуір білгенімізді жеткізуге мүмкіндік жасап жатқан әлдеген мүмкін мынау ауқатты кісілер көбінер, мүмкін кітап болып шығар, мүмкін басқа болып шығар, оны енді алдынан құдай біледі. енді аламан болайық.